Тұмауға да женіл желпі қарауға болмайды. Вирусты инфекция асқынып кетсе, соңы ауыр жағдайға келіп соғуы мүмкін. Сондықтан оның алдын алған жөндейді Астанадағы нөмір 8-ші қалалық емхананың дәрігерлері. Әсіресе күзде өрши түсетін жіті респираторлық вирустық инфекциялар жер бетіндегі халықтың 15%-на дейін жұғады екен. Әлия Мырзағалиева егіз қызы Аружан мен Аяжанды кезекті тексеруден өткізуге алып келіпті. Дәрігерлердің ақыл кеңесіне көбірек құлақ асатын келіншек тұмауға қарсы уақытылы ем алып отырады. Соның арқасында қыздарым қыста сабақ кестесінен қалып, не төсек тартып жатқан емес. Өзімізді дергезінде екпе салдырдық. Жалпы тұмауға жеңіл қарауға болмайды, дейді ол. Кезекті ауру ретінде қабылдаймыз, бас ауырған, іш ауырған сияқты. Ал негізі оның салдары көп, серьезный салдар болады. Сондай нәрсе болмас үшін келешекте балалардың өздерінің денсаулығына ешқандай да күш түспеу үшін ондай нәрседен дергезіне өтіп тұрған дұрыс деп ойлаймын. 20 жылдан астам медицина саласында еңбек етіп келе жатқан Гүлмира Дүйсебаева жіті респираторлық вирустық инфекцияға шалдыққан жағдайда өз бетінше ем қабылдауға болмайтынын ескертеді. Өйткені асқынған дерттің қайтуы қиын, залалы да болуы мүмкін. Сондықтан дәрігер кеңесін алған жөн, дейді ол. Өйткені екпенің қызуы көтеріліп, тұмау белгілері байқалған адамдарға әсері болмайды. Инфлювак, ваксигрипті алған адамдар, олар деген енді қыстың күні тұмаумен ауырмайды деп айтамаймыз. Әр түрлі болады. Ол адамның өзін жаңағы иммунитетіне байланысты, адамның жаңағы өзіне табиғатына байланысты деген сияқты. Біреулер ауырмауы мүмкін. Біреулер оны жаңағыдай жеңіл дәрежеде ауыруы мүмкін. А кейбір аурулар болады, енді тіптім қыс бойы жаңағы тұмау болмай, жақсы сау болып шығады деген сияқты. Бір ғана емханада 76 мыңнан астам адам тіркеуге алынған. Оның 15 мыңға жуығы балалар. Күні бүгінге дейін 200-ден астам балаға тұмауға қарсы екпе жасалыпты. Көпшілікпен күнделікті тығыз жұмыс жасайтын 139 медицина қызметкерлерімен 12 жүкті әйелге вакцина салынған. Жалпы тұмауға қарсы 1300 дана екпе тегін бөлініпті. Бұл вакциналар аса қауіпті вируспен күресуге қауқарлы, дейді дәрігерлер. Қаныш Инспек, Марат Диханбаев, Астана.